Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Венесуэла президенті Николас Мадураға қастандық жасалды. Мемлекет басшысы сөз сөйлеп тұрған кезде мінбеге қарай жарылғыш зат лақтырылды. Бұл оқиға Каракас қаласында жаңа ұлттық ұланды жасақтауға байланысты шеру кезінде орын алды. Мадура дін аман, президент бірден қауіпсіз аймаққа жеткізілді. Жергілікті биліктің айтуынша қастандық алдын ала жоспарланып, жарылғыш зат алыстан бақыланған. Бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша шабуылды ұйымдастырушы топтың кейбір мүшелері ұсталды. Румынияда екі жеңіл моторлы ұшақ соқтығысты. Салдарынан бір ұшқыш қаза тапты, ал екіншісі қазір дәрігерлердің жіті бақылауында. Апат Сучава уезінде жаттығу барысында болды. Оқиғаға қатысты тергеу жұмыстары жүріп жатыр, әзірге себеп салдары анықталған жоқ. Түркия мен ақша арасындағы қарым-қатынас америкалық шіркеу қызметкерлерінің ісіне байланысы шиеленісе түсті. Өйткені Анкара ақштың бұған дейін екі түрік шенеунігіне енгізген шектеу шараларына қарсы қарымта жауап қайтарды. Оған сәйкес Құрама Штаттардың әділет және ішкі істер министрліктерінің барлық есеп шоттары бұғатталды. Еске сала кетейік, екі ел арасындағы кикілжін ақштың екі түрік министріне санкция қолдануынан басталды. Өйткені Вашингтонның мәлімдеуінше бұл шенеуніктер 2016 жылы Түркияда қызмет еткен Эндрю Брансон есімді америкалық пасторды Күрт жұмысшы партиясы және қуғындағы гүленмен байланысы бар деп қамауға алуды бұйырған. Салдарынан пастор 2 жылға жуық түрмеде отырып, жақында үй қамаққа ауыстырылды. Осыған байланысты ақыш алғаш рет НАТО-ға мүше елге санкция қолданған еді. Нәтижесінде түрік валютасы құнсызданып кетті. Бразилияда солшыл жұмысшы партиясы түрмеде жазасын өтеп жатқаны бұрынғы ел президенті Луис Инасио Лула да Сильваны президенттік сайлауға кандидат ретінде ұсынды. Партия мұндай шешімді өзінің жалпыұлттық съезінде қабылдады. Енді солшыл партия өз үміткерін жоғарғы сайлау сотында тамыздың 15-не дейін тіркеуі тиіс. Алайда сарапшылар аталған орган партияның бұл өтінішін қабылдамайтын шығар деп отыр. Себебі заңға сәйкес қылмыстық іске байланысты жауапқа тартылған тұлға сайлауға қатыса алмайды. Еске сала кетейік, Бразилияның экс-президенті Лула да Силва сыбайлас жемқорлыққа байланысты сәуір айынан бері түрмеде жазасын өтеп жатыр. Ал социологиялық сауалнамаға қарағанда, егер ол сайлауға қатысса, жеңіске жету әбден мүмкін. Елде президенттік, парламенттік және аймақ басшыларының сайлауы қазанның 7-сіне белгіленген. Кәсіпқой кәсіптегі үшінші жеңіс. Олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов венгриялық боксшы Гарбор Горбичпен болған жекпе-жекте қарсыласынан басым түсті. Бұл қазақстандық спортшының кәсіби рингтегі үшінші жеңісі. Дүбірлі доданы тікелей эфирде Хабар телеарнасының көрермендері. Ал ринг маңында Біріккен Корольдіктегі меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы тамашалады. Айс Арена Уэльс, Кардив қаласы Дэвилс кәсіби хоккей командасының ресми ойын алаңы саналады. Бірақ бүгін оның есіктері өзге спорт түрі үшін айқара ашылды. 3000-ға жуық британиялық бокс жанкүйері, оның ішінде қазақстандықтар да бар, танымал олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов пен венгриялық боксшы Гарбор Горбич арасындағы жекпе-жекті тамашалауға келді. Жекпе-жек 6 раундқа созылды. Жұдырықтасу барысында Данияр өз стратегиясын мықтап ұстануға тырысты. Соққыларының неше түрін көрсетті, қарсыласты шабуылға шақырды. Басты мақсаты Гарбор Горбичті жекпе-жек ортасына таман шаршатып, оңдырмай құлату. Венгриялық спортшы да осал болмай шықты. Бірақ Даниярдың шапшаңдығы әрі сезімталдық қасиеті қарсыласын жеңіп, ұпай бойынша алға шығуға септігін тигізді. Оның үстіне Гарбор соққыларды жіберіп алмау үшін әрдайым қорғанумен болды, тәуекелшілдікке салынбады. Алға қойған мақсатты бәрін орындап шықты, бірақ енді өзінің несі жекпе-жекті уақытына жеткізбей мезгілінен бұрын аяқтағысы келген, бірақ енді қарсыласы деген өте тәжірибелі, 35 кездесу өткізген. Кәсіпқой бокстағы алғашқы қадамдарын енді жасап келе жатқан Даниярдың басты мақсаты рейтинг бойынша ілгерілеу. Кәсіпқой боксқа енді үйренісіп келе жатырмын. Мен ойымша өте тез үйреніп жатырмын деп ойлаймын, себебі үшінші ғана кездесу. Сонымен қатар қалай болғанда да тәжірибелі боксшылармен қойып жатыр қазіргі уақытта.
Промоутерлер Даниярдың әлеуетінің зор екендігін және жуық арада әлем чемпионы болатындығын айтады. Әуесқой спорт әлеміндегі боксшының тәжірибесі әлемнің талай додасында топ жарғызады дейді олар. Сөз арасында болашаққа деген жоспарлармен де бөлсе кетті. Ну, скорее всего. Даниэр келесі кездесуін күзді өткізу тиіс. Жекпе-жек қазан айының басында Америка елінде Чикаго қаласында ұйымдастырылуы мүмкін. Даниярға жан күйер болу үшін Кардивке әр қаладан Ұлыбританияда уақытша тұрып жатқан қазақстандықтар студенттер келді. Боксшының өзі айтқандай олардың қолдаулары шынымен де үлкен демеу берді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Шығыс Қазақстан облысының Ақкөл ауылындағы бір ғасырдан астам тарихы бар сәулет ескерткіші қирау алдында тұр. Оның ерекшелігі ағаштан салынған ғимаратта бірде бір шеге қолданылмаған. Кезінде мешіт болған нысан біраз жылдан бері апатты жағдайда тұр. Іргетасы жермен жексен болып, ағаш белдіктері әбден шіріп кеткен. Қазір Ақкөл ауылында бірнеше үй ғана қалған. Солардың бірінде зейнеткер Гүлшира әжей тұрады. Бірақ ол кісі көшпеймін дейді. Себебі мешіт ғимаратын қараусыз қалдырып кеткісі келмейді. Кім оны істейді, оны істейтін не қайда? Уже матчалары қолап түсті, төбесінің қаңылтыры шық кетті. Неше жыл, 10 жыл ендәне матчасы сол ішінде жатқанға. Мұнарасы әлі құламайды. Мұнарасы шетінен отырғызылған әлі ішінден еті, бөлек ағашпенен. Бұл мешітті осыдан 111 жыл бұрын жергілікті Сұлтан Фазылбек есімді азамат салдырған. Ғимараттың құрылыс жұмыстарына Башқұртстанның ең мықты деген сәулетшілерін жұмылдырыпты. Ал құрылыс материалдары бүкіл Ертіс жағасындағы елді мекендерден жеткізілген көрінеді. Ғимарат мешіт ретінде 10 жыл ғана пайдаланылған екен. Кейін кеңес үкіметінің тұсында мұнда бастауыш мектеп болған. Ауыл белсенділерінің бірі Мәлика Наурызбаеваның айтуынша, бұл ғимаратты қайтадан қалпына келтірсе, ауылда ажар. Міне, мына жерден тас жол өтіп жатыр. Тіпті кейбір жолаушылар осында тоқтап, ғимаратқа тамсанып қарап кетеді. Яғни халық қызығады деген сөз. Демек, бұл жерде туризмді де дамытуға болады. Биыл жазда бұл ғимаратқа облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау орталығының мамандары да қызығушылық танытыпты. Нысанды жан-жақты зерттеген олар рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жөндеу жұмыстарын да жүргізетін болып шешкен. Ақкөл мешіті бүгінгі күні бақылауда тұр, қатаң бақылауда. Осы маусым айында облыстық мәдени басқармасынан жұмыс тобы келіп, зерттеп кеткен болатын. Келешекте болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарлама бойынша осы мешіт жөндеуден өткізіледі. Бірақ та қашан, қай уақыттарда болатын, ол белгісіз, оны осы жұмыс тобы шешетін болады. Мешітті қалпында сақтап қалуды мамандар бұрында да қолға алған, алайда оны облыс орталығына көшіріп апармақ болған, бірақ бұған жергілікті тұрғындар қарсы болыпты. Енді алдағы уақытта аталған ғимарат Ақкөл ауылының сәніне айналады деген сенім мол. Абылай Мауданов, Дамир Бергілі, Руслан Шақабаев, Анатолий Тернов, Шығыс Қазақстан облысынан хабар 24. Ақмола облысының Аршал ауданында жыл басынан бері 500-ден астам адам жұмыспен қамту орталығы арқылы екі қолға бір күрек тапқан. Олардың 400-ге жуығы тұрақты жұмысқа орналасса, қалғаны маусымдық еңбекке жұмылдырылды. Бұдан бөлек үй жанынан кәсіп ашып, өзі-өзі жұмыспен қамтып отырғандар да жетерлік. Аршал ауылының тұрғыны Мырзабек Нұрлан осыдан 4 жыл бұрын жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы 3 миллион теңге несие алып, газдабылы өндірісін бастап кеткен. Бүгінде ол 4 адамды жұмысқа алып, ауданды құрылыс материалымен қамтамасыз етіп отыр. Жақында осы кредит бітем. Соның жұмыспен қамтуымыз жақсы екен, көп пайдалы екен, пайдасы бар, жоқ емес. Сол ауылдарды қамтамасыз еткен жалғыз мен. Енді басқа да шағын орталық ашу ойда бар, енді может бір мал шаруашылығы ма, может басқа да магазин ба, сондай ойымда бар. Жер тарлау, енді жер сәт кеңейтетін ойымда бар осы. Ауданда жұмыспен қамту бағдарламасының 4 бағыты бірдей қарқынды жүзеге асырылып келеді. Мәселен, жыл басынан бері жастар тәжірибесіне 16 жас маман жіберілсе, 56 жергілікті тұрғын қайта даярлау курстарынан өткен. Олардың барлығы дерлік жұмыспен қамтылды. Ал бастау бизнес бағдарламасы бойынша 75 адам кәсіпкерлік негіздерін оқыған.
Бүгінгі күні бізде олардың төртеуі жалпы сомасы 11 миллион тенге шағын несие алды. 15 адам несие алу үшін құжаттарын дайындап жатыр. Ал 8 адамның құжаты қазір кәсіпкерлікті дамыту қорының қарауында. Сондай-ақ, бұл ауданда ерекше бизнес жоба ұсынған 10 шақты адамға 240 мың теңгеден қайтарымсыз қаржы бөлу қарастырылған. Жұмыспен қамту бөлімінің арқасында 3 айлық курстан өттім парикмахердің. Соны оқып бітіріп, енді бастау бизнес арқылы 20 күндік курсын бітіріп, бизнес план жобасын қорғап шықтым, енді грантқа тапсырып отырмын. 240 мың соны алсам, соны бастап аржағын дамытам деген ойдам. 30 мыңға жуық халқы бар Аршалы ауданды қазір шағын кәсіпкерлік кең қанат жайып келеді. Сондықтан мұндағы бизнес нысандарына аспа, шаштараз, дәнекерлеуші, тігінші және басқа да жұмысшы мамандықтар ауадай қажет дейді мамандар. Ал осындай кәсіпті меңгерем деген жұмыссыз азаматтарға жан жақты қолдау көрсетіледі. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Ақтөбеде жастардың құрылыс жасақтары жыл бойы жұмыс істейтін болды. Бұрын олар тек жаз маусымында ғана еңбекке тартылатын еді. Жалпы өңір студент жастарды жұмыспен қамту жағынан көш бастап тұр. 14 жыл ішінде жасыл ел мен атамекен құрылыс жасағында 50 мыңнан астам студент еңбек етті. Бұл жобаға жұмыссыз жүрген жастар да қатыса бастады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Құрылыс жасағында қыз балалар аса ауыр жұмыстарды атқармайды. Оларға кірпішті реттеп жинау, әктеу мен сырлау сияқты міндеттер жүктелген. Ал ер балалар күрделі жұмыстарға көмек береді. 18-19 жастағы студенттер осылайша өз еңбектерімен ақша тауып жүр. Ай сайын үзбей жалақыларын алады. Екінші курс студенті Арайлым Серік қызы екінші жыл қатарынан жұмыс істеп жүр. Бір жағынан еліме деген үлес қосатын болсам, екінші жағынан ата-анама қаржылай көмек көрсету жағынан жұмыс жасап жатырық. Яғни біздің жалақымыз айына 55-60 мын аламыз. Осы жылы мен, яғни осы екінші ай істеп жатырмын. Жалпы бұл шай каникул кезінде істелетін жұмыс. Студенттерге ең тиімді жұмыс болып табылады, өйткені бұл жердің жұмыстары ауыр емес. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша үй салып жатқан құрылыс компаниялары жыл сайын студент жасақтарына жұмыс береді. Бұл жоба олар үшін де тиімді. Ұсақ түйек жұмыстарға жастар қолғабыс етеді. Ай сайын біздерге 30 студент келеді, үйлерінде жатпай ата-аналарына қолғабыс береді бір жағынан. Бір жағынан өздеріне де студенттер болғасын киімдерін салмақ-салмай ата-аналарына киімдерін, кітап құралдарын өздеріне алады. Біздің компания қазір 8 подъезді 216-дан 2 үй салып жатыр 3-ші микрорайонда. Былтырғы 2017 жылы Ақтөбе облыстық штабы республика деңгейінде бірінші орын иеленді. Ішкі саясат басқармасы арқылы, табиғатты қорғау ресурстар басқармасы арқылы, құрылыс басқармасы арқылы 5500 жасты жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Қазіргі таңда 4,5-дан астам жастарды жұмыспен қамтып болдық. Мына тамыз айына 650 жасты жұмыспен қамтамыз деп жоспарланып отыр. Жыл бойы жұмыс атқар жұмысшы жастарымыз. 16 жастан 29 жасқа шейін біздер жыл бойы жұмыс қала береміз. Биыл жастар лагерлердің аумағын абаттандыруға атсалысты. Сондай-ақ, бірнеше әлеуметтік жобаның іске асуына көмек берді. Бұдан бөлек, қаланың жасыл белдеуін жаңғыртуға және көше тазалығын қадағалауға қатысып жатыр. Еңбек маусымы аяқталған кезде 80 үздік студент Астанаға қыдырып барады. Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24. Шығыс Қазақстан облысы жаңа елдімекенінің тұрғындары өз күштерімен балалар саябағын жасақтады. Туған жерін көркейту үшін ауыл жастары 5 миллион теңге жұмсаған. Саябақта орындықтар қойылып, спорт жабдықтары, алты бақан, сәулет ескерткіштері орнатылды. Қазіргі таңда коммуналдық қызметкерлер көгалдандыру жұмыстарымен айналысып жатыр. Саябақ аумағында жүздеген гүл отырғызылды. Айта кету керек, Жанай ауылында туған жер бағдарламасына мешіт пен қатымхана салынған. Бүткіл ауылдың жастары осы саябақты салды міне. Ол енді әлі біткен жоқ бастамасы. Алдымыздағы тұрған жұмыс, ол мына бір тұрғын үйіміз бар. Соны местный ауруханаға осы заманға сай стандартта соны жөндегелі жатыр. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Өзге де соңғы ақпараттармен хабар 24 телеарнасының ресми сайтында да таныс бола аласыздар.